Урал қаласында екі балдырған түтінге уланып ауруханаға түсті. Олардың жағдайы қазір қанағаттанарлық. Оқыс оқиғаға пәтердегі өрт себеп болған. Көп қабатты үйдегі жалын салдарынан 15 адам қауіпсі жерге көшірілген. Мүнке ұлы көшесіндегі үйдің 4-ші қабатындағы пәтер түскі 3-тің шамасында отқа оранған. Негізінен жиһаз бен киім-кешекті жалын шарпыпты. Оқыс оқиға кезінде пәтерде 5 пен 3 жастағы 2 бүлдіршін болған. Түтінге тұншыққан оларды көршілері дер кезінде құтқарып ауруханаға жеткізген. Ал шақырту бойынша жеткен өрт сөндірушілер тілсіз жауды өршімей тұрғанда ауыздықта үлгерді. Өрт сөндіру қызметінің қызметкерлерімен 15 адам, оның ішінде 3 бала қауіпсіз жерге көшірілді. Өрттің жалпы ауданы 30 шаршы метрді құрады. Өрт сөндіруге 3 бірлік техника және 14 адам жұмылдырылды. Өрт себебі шығыны және кінәлі тұлғалар анықталуда.